Игі жоба. Арал аудандағы жақсы қылыш кентінде газдандыру жұмыстары басталды. Бұйырса, ауылдың ағайын жыл соңына дейін көгілдір отының игілігін көрмек. Тұзды өңірдегі толымды тірлік туралы әріптесім Әкімжан Жолтаев айтып берсін. Тіректі елді мекен саналатын жақсы қылыш кентін газдандыруға республикалық бюджеттен 672 миллион теңге қаржы бөлінген. Мердігер мекеме анықталып, бүгінде құрылыс жұмыстарын бастап кетті. Компания «Газстрой» жауапкершілігі серіктестігі жұмыс жасап жатыр. Арал қаласынан бастап Агрес кентке дейін 14 километр шақырым жерде траншейлерді қазып жатыр. Оның 7 километрін қазып жатырмыз. Кентке келгенде 41,5 километр жер қазылады. Қазіргі таңда 5 экскаватор, 2 КамАЗ труба тасып жатыр Ақтөбе қаласынан. Газдандыру жұмыстарына барлығы 23 адам тартылса, оның жетеуі жергілікті тұрғын. Жалпы жақсылықшылардың дені Аралтұз зауытында жұмыс істейді. Кентке газ келсе, шағын және орта бизнеспен айналысатын кәсіпкерлердің қатары артпақ. Тұрғындар әсіресе наубайхана, шаштараз, монша салуға ниетті. Жалпы кент халқының қуанышында шек жоқ. Бұл көптен күткен, армандаған мәселе деп айтсақ болады. Пайдасы бұның зор болайын деп тұр. Жалпы кентте кіші және орта бизнестің дамуы орташа қарқында болса, қазір осы газ жұмыстары басталғалы бері, газ тарту желісін тарту жұмыстары басталғалы бері кіші кәсіпкерлік бизнесті дамыту бағытында ұсыныстар келіп түсіп жатыр. Жалпы жұмыс қарқыны, егер мүмкіншілік болып жатса, бұл бағыт бойынша да жұмыстар жүріп жатыр. Тиісті салалық басқармамен, министрліктермен қаржының барлығын биылға беретін болса, онда биылғы жылы жылдың аяғына дейін игілігін көріп қаламыз ба деген ойымыз бар. Бұйырса, ауылдағы ағайынның да көгілдір отының игілігін көретін күн алыс емес. От жағып, күл шығарып жүрген тұрғындар енді мұндай күйбең тірліктен құтылады. Айта кету керек, алдағы жылы маусымына дейін аудандық мәдениет үйі мен жұмыспен қамту орталығы және номері 220, номері 62 мектептер көгілдір отынға қосылады. Әлеуметтік нысандарды газдандыру мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүргізілуде. Әкімжан Жолтаев, Иса Шәріп, Төреқан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.